Өзбекстанның Сардоба су қоймасында дамба жарылып, аққан су Түркістан облысы Мақтарал ауданындағы бірнеше ауылды басты. Елді мекендер арасындағы жолдарды да су алған. Жаңа Тұрмыс ауылындағы үйлердің іргесі опырылып құлай бастады. Осы жаңа тұрмыс пен Жеңіс ауылдары толық су ортасында қалды. Тұрғындары эвакуацияланған, шекараға жақын бір-біріне жапсарлас орналасқан ауыл халқының еккен егінін де су шайып жатыр. Жұрт қолда ұстап отырған малдың бәрін алып кете алмаған. Су ортасында қараусыз қалған сиыр, жылқы байқалады. Оқиға орнында жүрген азаттық тілшісі бірдекілі ұсақ малдың суға кеткенін көрді. Жантақсай ауылының үй-жайына алаңдаған бір топ тұрғыны көмек сұрап әкімдікке келді. Біздің егісімізден алсын да, бізге бөгет істеп беріңіздер, біз ырзамыз. Одан кейін шайып кетсе, біз сіздерге дау қылмаймыз. Бір шетіне су келген Жантақсай ауылының тұрғыны Мейіржан Ахметов жылқысын айдап әкете алмағанын айтады. Аяқтың бәрі ешқандай не істеп отқан жоқ. Қазір сояққа кетті сояққа. Ешқандай техника жоқ ояқта. Жылқының бәрі қалды анау. Мыналарға айтсаң біздің неміз емес дейді. Оны кім не қылады онда? Жеңіс ауылының басқаннан кейін су Фердауси елді мекеніне келе бастаған. Бала шағасын қауіпсіз жерге көшірген кей азамат үй жайын ауыл маңын бақылап келіп кетіп жүр. Бір апат. Алланың сынағы екен. Қазір өзім келіп, ана үйімде документтер қалып кеткен. Қазір барып, документтерін алып, өзімді шығып кете беремін. Су басу қаупі төнген соң кей ауыл тұрғындары өз еркімен кете бастаған. Түркістан облысында төтенше штаб құрылып, жиыны 5,5 мың адам эвакуацияланған. Әуелде аудан орталығы Мырзакентке әкелінген жұртты кейін Атакент ауылына тасыған. Көбі Атакенттегі мектепке орналасқан. Әкімдік әзірге адам мен мал шығыны белгісіз екенін айтады. Паника жасап, кез келген көлікке мініп жолға шығудың қажеті жоқ. Бәрі ұйымдасқан түрде, бәрі жаңағы реттеледі, қалпына келеді. Бізде үлкен тәжірибе бар, Арыста сол тәжірибе бойынша қызмет жұмыс істеп жатырмыз қазір, алгоритм бойынша. Сондықтан бұл төтенше жағдай жергілікті масштабтағы төтенше жағдай. Сардоба Өзбекстанның Сырдария облысында 2017 жылы салынған су қоймасы. Бөгет жарылған соңда бірнеше ауылда су басып, мыңдаған адам эвакуацияланған. Кеше оқиға орнына Өзбекстан президенті Шавкат Мирзияев келген, Өзбекстан билігі қазір жағдай бақылауда дейді. Манас Қайыртайұлы, Дилара Иса, Азамат Жанқатов, Азаттық ТВ.